Мүгедектігі бар адамдарды жұмысқа алғандарға мемлекет төлейтін субсидия көлемі ұлғайды. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Олжас Ордабаев мәлімдеді. Оның айтуынша, денсаулығында кінәраты барларды қызметке қабылдаған жұмыс берушілердің шығынын өтеу үшін биылдан бастап 300 айлық есепті көрсеткіш көлемде субсидия төленеді. Сонымен қатар, халықтың әлеуметтік тұрғыда осал топтарын жұмыспен қамту шаралары да қайта қаралды. Біріншіден, Күмісшаш жобасына қатысушылардың жасы 50-ге дейін төмен. Олардың жалақысын субсидиялау мерзімі 3 жылға ұзартылды. 23-ші жылы барлығы 947 мыңнан астам адамды жұмысқа орналастыру жоспарлануда. Оның шеңберінде. Біріншіден, іске асырылып жатқан ұлттық жобалар, оның ішінде субсидияланған жұмыс орындар. 231-де 3 мың адам. Мемлекет басшысының 10 мың халыққа 100 жұмыс орны бастамасы шеңберінде 345-те 8 мың адам. Бос жұмыс орындарына 320-да 4 мың адамды жұмысқа орналастыру жоспарлануда. 20-ші ақпанға біздің елдің 117 мыңнан астам азаматты жұмысқа орналасты.